Айжан ханым, осы рухани жаңғыру бағдарламасына келсем болады. Жалпы рухани жаңғыру бағдарламасы осы сіздің жасап жатқан дүниеңіздің бір айқын бейнесі деп айтсақ болады, иә. Жалпы рухани жаңғыру дегеніміз, менің түсінігімше, ол адам туылғаннан өмірден өткенше болатын процесс, да? Яғни әрдайым біз дамып жүріп, жаңғырып жүру керек, иә. Сіздің жаңғыру қандай жоспарларыңыз бар? Тағы да қалай жаңғырмақшысыз? Менің ең басты мақсаттарымның бірі, ол бүкіл біздің халықтың барша мәдениетін әлемге дәріптесем де, бірақ бірінші өзім зерттеп оқып, өзім тойып әлемге паш ету, ол жаңағы әлемдегі ең мықты сән үйлерінің ондық топтығына кірсем деп ойлаған, деген ойым бар. Сол үшін жұмыс істеп жатырмын. Егер де менің жасаған дүниеме қызықса, біздің қазақтың мәдениетіне қызығатыны анық.